достар келесі 21 бірде оныншы есеп бұл жерде бізде теңсіздігін дәлелдеңдер дейді иә яғни альфа екі жүз пен үш жүз алпыстың арасына жатса яғни төртінші шеректе жатса онда косинус квадрат альфа косинус альфадан кіші болатынын дәлелдеңдер дейді бұны дәлелдеу үшін біз осы екі жүз жетпіс пен үш жүз алпыстың арасына любой бір альфаны ала саламыз мысалға альфа үш ә, жүз градус деп алайық иә альфа мысалға үш жүз градусқа тең болады дейік А, енді есептейміз альфа 300 градус болғанда ол 300 градус дегенімізді косинус а, косинус 300 градус дегенімізді біз 270 градус плюс 30 градус деп аламыз иә отыз градус деп аламыз квадрат так и бұл бізде кіші косинус 270 градус плюс отыз градус деп алайық мысалға альфаға 300 градус бердік так енді косинус квадрат мына жерде біз дейтін отыз градусты аламыз ғой білесіз ғой келтіру формуласын болғанда косинус квадрат отыз градус дейік кіші косинус отыз градустан бұл бізде келтіру формуласы достар түсініп жатырсыздар ғой иә яғни біз мына екі жүз жетпісті қарамаймыз уже алмаймыз да мына отыз градусты ғана аламыз а так бұл бізде төртінші шерек болғаннан кейін косинус білесіздер төртінші шеректе бізде оң сондықтан таңбасы бізде оң болады енді косинус квадрат 30 градуста мәні бізде ә, нешеге тең косинус квадрат 30 градус түбіріш бөлінген екіге тең екен так яғни ә, түбіріш бөлінген екінің түбіріш бөлінген екінің мынау бізде квадрат иә біріншісі ол кіші түбіріш бөлінген екіден дейік ал осыны енді біз шығарайық түбіріштің квадраты бізде үш мынау бізде 4. бұл бізде кіші дейді түбіріш бөлінген екіден бұл шын ба емес па бұны біз ә, калькулятормен шамамен есептеп көрсек иә ә, үш бөлу төрт ол бізде мынау бізде 0,75 бүтін болады екен мәні ал түбіріш так үштің түбірін талам, бөлемін екіге десем ол бізде мәні 0,86 болады де бізде ә, бұның яғни косинустың квадраты косинус алфадан кіші болатынын біз дәлелдедік любой бір басқа да санды ала беруіңізге болады осылай есептеп шығарғанда бізде кіші екенін дәлелдейміз так келесі екіншісін көрейік 180 градус кіші альфа кіші 270 жүз жетпіс градус деді яғни үшінші шүректе жатыр косинус квадрат альфа үлкен косинус альфадан екенін дәлелдейміз дейді так жарайды бұғанда біз мына жүз сексенге отызды қосып жіберейік екі жүз градус иә ә, альфа тең 210 градус деп алайық ә, альфа 210 градус дегенім ә, косинус квадрат 210 жүз бұл бізде 180 сексен плюс отыз градус деп аламыз иә бұл бізде үлкен болу керек косинус ә, тож тоже 180 сексен плюс отыз градустан так яғни бұл менде косинус квадрат 30 градус деген сөз үлкен косинус 30 градустан дейік так косинус 30 градусты жаңа мәні біз ә, түбіріш бөлінген екі дедік қой осының квадраты дедік иә үлкен ә, косинус түбір үш бөлу екі так енді қараңыздар достар бізде ә, косинус жүз сексен плюс отыз деген бұл қай шеректе үшінші шеректе жатыр ғой үшінші шеректе естеріңізде ма косинустың таңбасы минус болады сондқтан мына жерде мен ұмытып кетіппін бұл бізде минус түбір үш бөлінген екі болады минус түбір үш бөлінген екі так енді мына жерде бізде үш бөлінген төрт шығады квадраты болғанда жаңағы минус таңбасы арыламыз сонда минус түбір үш бөлінген екі мынаны ары қарай шығармай ақ қоюға болады уже көрініп тұр иә бізде мына оң таңба бізде теріс таңбадан үлкен болатынын біз уже дәлелдедік мына мынаны біз дәлелдедік келесі дәл солай үшіншісі тоқсан градус альфа жүз сексен яғни бұл бізде Екінші шеректе жатыр, е? Синус квадрат альфа минус синус альфа. Так, бірден синус альфа екінші шеректе бізде таңбасы оң. Бұлған альфа тен, мысалға 90-ға 39 шерек 120 градус тек. Альфа 120 градус бола қойсын. Сонда синус квадрат альфаның орны 90 Плюс 30 градус деп жасайық, 120 градус дайы, бұл бізде кіші болу керек дейді, синус 90 плюс 30 градус дайы так бірден мәнін жазатын болсақ синус отыз градуста мәні екіден бірге тең ғой значит бізде квадраты екіден бірдің квадраты бірден тек, төрттен бірге тең ол кіші екіден бірден ол онсыз да белгілі иә бірді төртке бөлсеңіздер нөл бүтін жүзден жиырма бес болады ол кіші бірді екіге бөлсеңз нөл бүтін оннан бес яғни бізде нөл бүтін оннан бес нөл бүтін жүзден жиырма бестен үлкен действительно яғни біз мынаны дәлелдедік мына жерге достар жүз жиырма болсын мысалға қырық бес градусты қосып жіберіңіздер жүз отыз бес градусты есептеп көріңіздер любой градусты мына жүз сексенге дейін градусты есептеп көріңіздер сіздер осы теңсіздікті дәлелдейсіздер и соңғы екі градус кіші альфа кіші 360 градус так бұл бізде синус квадрат альфа үлкен болу керек синус альфа-дан дейді так бұл шерек қандай шерек? төртінші шерек. төртінші шеректе синус альфа бізде минус иә теріс таңбалы альфаға так 30 градусты қосып жіберейік градус болсын значит синус квадрат екі градус плюс 30 градус деп аламын на 300 градусты ол үлкен синус екі градус плюс отыз градус дейк так мына жерде а, бізде а, синус отыз градусым деген екіден бір төртінші ширекте ол менде минус екіден бір болады иә себебі синусымыз таңбасы минус үлкен и мына жерде минус екіден бір деймін так мына жерде бізде төрттен бір шығады ол менде үлкен минус екіден бір яғни біз уже дәлелдедік мынаны дәлелдедік